Ертеңнен бастап елдің медициналық ұйымдарында ашық есік күні басталады. Осыған байланысты әр қазақстандық өзінің денсаулығы туралы тегін ақпарат ала алады. Сондай-ақ олар арнайы мамандардың консультациялық диагностикалық көмегіне жүгіне алады. Бұл туралы баспасөз мәслихатында денсаулық сақтау министрлігі өкілдері мәлімдеді. Бүгінде елімізде ең көп тараған дерт сүт безі обыры. Оған 35 мыңнан астам адам шалдыққан. Науқастардың 40% ауруы асқынған соң дәрігерге қаралған. Осы орайда скринингтердің маңызы зор, дейді мамандар. Сондай-ақ азаматтардың спортпен шұғылданып, дұрыс тамақтануға көңіл бөлулері денсаулықты сақтауға үлкен үлес болмақ. Соңғы 10 жылда қазақстандықтардың өмір сүру ұзақтығы 6 жылға ұлғайған. Халық денсаулығы және өмірдің ұзақтылығы ол әрбіріміздің өзімізге байланысты болады. Өйткені жалпы 20% ол экологиялық факторларға байланысты, 20% ол генетикалық факторларға байланысты, 50% бұл әрбіреуіміздің өмір тәжірибе, өмір тәртібімізге байланысты. Яғни 10% ол денсаулық сақтау саласының медициналық көмекпен қамтылуына байланысты болады. Яғни әрбір Қазақстанның азаматы өз денсаулығын сақтау өте маңызды болып отыр.